Жылдам ақпарат тарады, көріңіздер, хабардар болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, қымбат көрермен! Біздің арнамызға қош келдіңіз! Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтар ең біріншілерден болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк басып ұмытпаңыз. Астанада «Елорда жастары» тұрғын үй бағдарламасы басталады. 2024 жылғы 4 қыркүйектен сағат 9:00-ден бастап 2024 жылғы 10 қыркүйек сағат 23:59-ға дейін «Елорда жастары» жеңілдікті кредиттеу бағдарламасына қатысуға өтінімдерді қабылдау басталады. Өтінімдерді қабылдау электронды түрде Бірге Астана kz порталы арқылы жүзеге асырылады. Бұл бағдарлама Отбасы банк арқылы елордада бастапқы қайталама нарықта өз пәтеріңізді сатып алуға мүмкіндік береді. Бағдарлама бойынша банк беретін кредиттік қарыздар саны 75. Сұрақтар туындаған жағдайда сіз жүгіне аласыз: Астана қаласының тұрғын үй орталығы, Республика даңғылы, 32, 109 ұялы телефондар үшін. Бағдарлама қатысушылар: іріктеуден өту үшін ЖАО-дан жолдама алған қатысушылар. Кредит беру шарттары: бастапқы жарна қарыз сомасының 10%. Қарыздан нысаналы мақсаты: Қазақстандық тұрғын үй компаниясы кепілді болған кезде салынып жатқан объектілерге бастапқы және қайталама нарықтарда тұрғын үй сатып алу. Видеомыз кеңінен таралуы үшін лайк басып, жақындарыңызға таратып қоюды ұмытпаңыз. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.